Ойлаңызшы, бір тұлға бір ұлттың үлкен жасап кеткен буынын алып отыр. Сіз енді оны алдыңызда елестетіңізші. Менің алдымда осы тұлға кім болып елестетеді? Кім болып елестетеді? Әлихан. Әлихан бүкіл кешегі Ахмет пен Смағұл Сәдуақасовтың арасындағы буынның басын қосып лидерлік жасауы, көшбасшылығы оның бүкіл қазақтың осы бүгінгі даласын сақтап қалуына әсер етті. Бір ғана Әлімхан Ермеков дейтін қазақты білесіздер, иә? Әлімхан Ермеков Лениннің алдында қазақтың осы шекарасын бекіту үшін Лениннің алдында 7 сағат отырған қазақ. 23 жасында. Сөйлеңізші, 23 жасында бүкіл СССР-дің тітіретіп отырған Лениннің алдында 23 жасар баланың қазақтың шекарасын дауласып отыру. Лениннің мыслы